Атырау облысы бойынша экология департаменті қоршаған ортаға залал келтірген үшкен алаңының жұмысын тоқтатуға сот арқылы қол жеткізді. Жалпы өткен жылы мұнайлы өңірде қоршаған ортаны пайдаланушыларға қатысты 352 заң бұзушылық анықталып, 16 миллиард теңге айыппұл салынған. Соған қарамастан мұнай өндірушілер тарапынан ауаға таралып жатқан зиянды қалдықтар мен топыраққа сіңген қарамай ауызсу нүктелерін ластау мәселесі азаяр емес. Сондықтан осы жылдан бастап жергілікті экологтар табиғат пайдаланушыларға қаталда табанды талап қоюды қолға алды. Оны жергілікті тұрғындар да қолдап отыр. Қоршаған ортаға зор залал келтіру дерегі Ембімірегаз акционерлік қоғамына қарасты оңтүстік шығыс, Новобогат, Жаңаталап, Шығыс Мақат кен алаңдарында болған. Мұнда мұнайшылар ілеспе газды тазалап кәдеге жаратудың орнына оны ашық күйде ауаға жіберіп отырғаны анықталды. Жергілікті тұрғындардың наразылығын тудырған бұл жағдайға енді сот орындары араласуда, дейді экологтар. Егер Атырау облысының соты біздің талабымызды күшінде қалдыратын болса, ондай жағдайда үш жаңағы аталған кен орнының жұмысы тоқтатылатын болады. Біздің мақсатымыз мына ауаға кетіп жатқан зиянды ілеспе газды тірілей жіберуді тоқтату. Сондай ақ мамандардың пікірінше, ембіліктер мұнайлы өңірді табиғат қорғау заңдылығын сақтамай отырған жалғыз компания емес. Мұндай компаниялар саны жүздеп санылады. Олардың ішінде Атырау мұнай өңдеу зауыты, Теңізшевройл бірлескен кәсіпорны, Аджип Кисио секілді аса ірі мұнай компаниялары да бар. Атырау облысы бойынша экология департаменті 2013 жылы табиғат пайдаланушыларының іс шаруашылығында экологиялық заңнаманың талаптарының сақталуына байланысты соны тексеру үшін 260 тексеру жүргізген болатын, жоспарлы және жоспардан тыс. Оның үстінде 365 заң бұзушылықтар анықталды. Барлығы қоршаған ортаға келтірілген зиян 2013 жылы осы заң бұзушылықтардың негізінде себебінде 16 миллиард теңгені құрап отыр. Соған қарамастан мұнайшылар экологтардың ескертпесін қалпына келтіруге құлықсыз, тіпті салынған айыппұлдың өзін соттап алдырған тоздырып барып төлеуді әдетке айналдырған. Өткен жылы 12 миллиард теңге айыппұл сот арқылы қазынаға қайтарылды, және 4 миллиард теңгеге бағаланған іс бүгінде облыстық соттың қарауында жатыр. Табиғат пайдаланушылар мен жергілікті экологтар арасындағы текетірес шешімін табу үшін мұнайшылар қарапайым заңдылықтарды сақтау және қоршаған ортаға келтірген залалды қалпына келтіру қажет. Осыны жете түсінген жергілікті тұрғындар мен қоғамдық ұйым өкілдері экологтардың қолданып отырған шараларын әлі де жетілдірген жөн дейді. Соңғы жылдары мұнайлы өңірінің экологиялық ахуалы сын көтермейді, сондықтан құзырлы органдар бұл мәселеге мейлінше жеті назар аудару керек. Ал заңнамаларды сақтамайтын табиғат пайдаланушылардың жұмысын тоқтатып, лицензиясын қайтарып алса да артық емес. Бүгінде мұнайлы өңірде қоршаған ортаны аяусыз ластап жатқан компаниялардың қатарын Атырау мұнай базасы, екі бірдей вагон жуатын станция мен жеке меншік мұнай өңдеу компаниясы толықтыра түсіпті. Бұл экологтардың анықтағаны. Өткен жылғы тексеру қорытындысына сүйенген жергілікті экологтар олардың да жұмысын тоқтатуға қатысты сот орындарына талап арыз түсірді. Және бұл жұмыс енді тұрақты түрде жалғасатын болады. Арыстанбек Кенже, Темірлан Станғазиев, Амантай Матенов, Атырау облысынан.